Ассалаумағалейкум жігіттер, қалайсыңдар? Видеоға қош келдіңдер. Бүгін біз сенің уақытыңды жоғалтып қана қоймай, бірақ еркек ретінде дамуыңды шектеп тұратын 3 жаман әдетті қарастыратын боламыз. Біз адам болғасын барлығымыз бұл нәрсені істейміз. Бірақ сен мынаны істе, мынаны істеме деп мен саған айтпаймын. Өйткені өзінің өмірін, ол сенің өзінің жауапкершілігін. Бірақ өзінің болашағын үшін, өзінің өмірін үшін сен бұл нәрселерді істемегені жөн. Ал сенің болашағын, ол сенің күнделікті осы қазіргі сәтте істейтін күнделікті істерінің жиынтығы болып саналады. Сондықтан да бұған назарыңды аудар. Жаман әдет нөмірі бірінші бұл реализмнан қашу. Қарашы, мынау әлем өте керемет әлем. Бұл өте красочный әлемдердің бірі. Бірақ егер де басына проблема түссе, сен депрессия мен апатияға ұшырап, бұл реализмнан қашып кеттің деп тұрады ғой. Реализмнен әркім әрқалай қашады. Біреулер егер де арақ ішіп, бастарын босатса, екіншілері компьютер ойнау арқылы виртуалды әлемге кіріп кетеді. Компьютерный ойындардың ретінде жаман ойындарға мен мысалға сюжеті бітпейтін, өзінің шегі көрінбейтін ойындарды жатқызамын. Dota 2, CSGO сияқты. Себебі сен ол жақта өзінің персонажыңды качать ете бересің, оның ешқашан шегі болмайды. Ең осы компьютерный ойындардың ең опасный нәрсесі это то, что сен өзінің дамуыңды сол компьютердағы виртуалды персонажын дамуына теңеп жібересің. Сен әрқашанда уровеньға жеткен сайын саған ми награждение ретінде дофаминді беріп отырады. Саған бұл ұнай бастайды да, сен шын әлемге оралғың келмейді. Мен өзім не айтып отырғанды білемін, себебі өзімде 8 жылдық стажы бар геймер болып саналамын. Егер де біз геймерлардың өзінің қанша уақыт компьютерда кеткендерін қарайтын болсақ, қана ойындағы статистикасына кейбіреулерде 5000 деген сан тұрады, кейбіреулерде 6000, кейбіреулерде мүлде даже 10000 деген сияқты сандар тұрады. Ал қарап тұрсақ, 10000 деген разве бауырым күлкілі уақыт па? 10000 сағат ішінде сен кез келген бір өнерді үйреніп тастай аласың ғой. Егер де мысалы сен гитара тартып бастасаң, сен уже давно профессиональный гитарист болар едің. Егер сен коньки тепсең, онда сен уже давно профессиональный фигурист болып кетер едің ғой. Ал егер де бір шет тілді үйреніп бастасаң, ол тілде уже нақты, сенімді сөйлей алар едің. Бірақ сен еңбегіңді, барлық еңбегіңді компьютердағы жетістіктерге жоғалттың ғой. Себебі әрбір еңбек ақталады ғой, дұрыс па? Сен соның арқасында мықты ойыншы болып шықтың, бірақ сен мықты ойыншы екеніңді сен ешкім де байқамайды. Себебі бұл шын өмірде жоқ, сен достарын сенің игерген өнеріңді көре де алмайды. Саған тілерім тек қана сол ғана. Өзінің өмірінің оннан бір бөлігін өмірде жоқ өнерді игерем деп кетіріп алмашы досым. Айтарым сол. Нөмір екінші жаман әдеттің характері біріншіге ұқсайды. Ол дегеніміз телевизор көп көру. Мен саған анандай КТК хабар сияқты каналдарды айтып тұрған жоқпын. Ондайды сен көрмейтін шығарсың. Мен саған сериалдарды көруді айтып тұрмын. Турецкий, индийский сериалдар, которые сенің көп уақытын жейді. Я болмаса мынандай бессмысленный, мағынасы жоқ киноларды көрген кезде, сен өзінің өміріңді солардың нелеріне байлай бастайсың. Саған кажется, что олар сен шын өмірінде бар сияқты. Сен олардың өмір үшін переживать ете бастайсың. Арғарта не болды екен, олар тірі қалды ма екен, әлде оларға бірдеңке болып қалды ма екен деген сияқты өмірде жоқ адамдарға уайымды кетіре бастайсың. Бүйтіп қарап тұрсаң, олардың барлығы тек қана актерлар ғой. Сондықтан да бұдан арылу мақсатында саған тілерім, ол далаға шығып, осындай кішкене осындай әдемі жерлерді көріп, шын адамдармен, шынайы адамдармен сөйлесіп, өзінің круг общениянды нығайта баста. Жаман әдет нөмір 3 бұл социальный сеттерде өте көп уақыт отыру. Егер де сен YouTube'тан мына тамақты қалай дайындау керек,
или образовательный контенттерден өзүнүн билиминди шындыктыратын болсаң, онда бул мүлде бөлек әңгіме болар еді. Бірақ мен саған айтып отырғаным бұл ешқандай мақсатсыз, ой ақылсыз құр ғана социальный сеттарда, Facebook, TikTok, Snapchat сияқтыларда уақытыңды кетіретін болсаң, онда бұл барлық саған берілген уақытты туалетке ағызғанмен пара-пар дүние болмақ. Одан да саған тілерім ол спортпен айналысыңдар, кітап оқыңдар, өздерін бір сүйікті істермен айналысыңдар. Еш уақытта шындықтан қашпаңдар, шындықты жөндеуге тырысыңдар. Егер де оның барлығын жасап шықсаңдар, сендердің өмірлерің керемет болады. Себебі өмір деген ол тек қана ойын ғана, ал ойынды өте әдемі ойнаған дұрыс. И в принципе достар, осы жерден видеоны аяқтай берсек болады. Себебі уже қараңғы батып бара жатыр. Мен өзім влогымды осы жерден аяқтайын. Әдеттегідей, егер де саған видео ұнаса, онда лайк баса сал, каналға подписка жасап жер. Ал мен осындай қызықты видеоларды саған әлі салатын болам. Қоштаспаймыз. Өзіне деген сенімді жоғалтпа жігітім. Давай.